Қарағандыда мобильді бригадаларға жүктеме артты. Тұрғындардан күніне мыңға жуық қоңырау түсуде, дейді дәрігерлер. Мобильді бригадалар қай жағдайда науқастан ПТР-тест алады және олардың негізгі жұмысы қандай? Толығырақ тілші тарқатады. Бүгінде COVID-19 инфекциясының өршуіне байланысты емханалардағы сүзгі кабинеттерінен бөлек мобильді бригадалардың да жұмысы қыза түскен. Бір топ медициналық қызметкерлер тұрғындардың үйіне барып қажетті көмек көрсетеді. Нөмір бірінші көпсалалы аурухананың емхана мобильді бригадалары бір күнде 350-400 шақыртуларға шығады екен. Ал жалпы колл орталықтың диспетчерлері күніне мыңға жуық қоңырауды қабылдайды. Бөлім меңгерушісінің айтуынша, бұл дегеніміз қоңыраулар санының 3 есеге артқандығы. Бізде стандарт бойынша 10 мобильді бригада жұмыс жасап жүрген еді осы күнге дейін. Қазір облысымыздағы эпидемиялық жағдайға байланысты бізде мобильді бригадалардың көлемі 13-ке дейін көбейтілген. 13 мобильді бригадаға 9 бізде автокөлік бар, яғни оларды пациентке дейін тасымалдау жұмыстарын атқаратын 9 автокөлік бар. Мобильді бригадаларды жедел жәрдем қызметімен шатастыруға болмайды. Олар жеделдіктің 4-ші санатындағы шақыртуларға ғана жауапты. Ал жедел жәрдем шұғыл науқастарға арналған. Мобильді бригадалар тұмаудың белгілері, дене қызуының көтерілуі, мұрынның бітелуі, жөтел сияқты белгілері бар науқастардан ПТР-тест алады. Сондай-ақ коронавирусы бар адамдармен байланыста болу, қажет болса компьютерлік томография жасату үшін науқасты ауруханаға жеткізу, үйде қан алу, оттегі концентраторын қолдануды үйрету де мобильді бригадалардың негізгі міндеті. Ол кісілер толыққанды коронавирусты науқастардың басынан бастап аяғына дейін жүргізумен айналысады. Қан алу, компьютерлік томографияға транспорттау, яғни поликлиникаға машинамен алып келу, сонымен қатар пациенттерді концентратор, мысалға оттек концентратор қажет болған жағдайда қалай қолдану керек екенін оқыту, пациенттерді тасымалдау, пациенттерден анализ алу, барлық осындай іс-әрекеттердің барлығы мобильді бригадаларға жүктелген. Мобильді бригадалардың 3 түрі бар: терапиялық, фельдшерлік және педиатриялық. Егер балаңызда ауру белгілері байқалса, педиатриялық бригаданы шақыртуға болады. Балаларға міндетті түрде педиатриялық дәрігер, яғни педиатр дәрігер шығады, баланы толық қарау, балаға ем тағайындау және де қажет болған жағдайда ол кісіні балаларды госпитализациялау туралы шешімді нақты қабылдайтын педиатр дәрігер болып есептеледі. Аурушаңдықтың көрсеткіші өскенімен емхана қалыпты режимде жұмыс жасап жатыр. Ал мобильді бригадалар жұмыс кестесінде белгіленген уақыт аралығына қарамастан түн ішінде де шақыртуларды қалдырмайды. Ақнұр Мырзатаева, Николай Шевелев, 5-арна.